Петропавлда заманауи офтальмологиялық орталық ашылды. Мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында салынған емдеу мекемесі 35 жатын орынға шақталған. Нысанды тұрғызуға 500 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалыпты. Орталықтың артықшылығы неде? Мұнда қандай қызметтер көрсетіледі? Бүгін емдеу мекемесінің жұмысымен өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов танысты. Қала тұрғыны Амандық Жантеміровтың көз дәрігерлеріне үнемі қаралып жүргеніне 10 жылдан асқан. Ал 8 жыл бұрын қария глаукоманың кесірінен бір жанарынан айрылыпты. Бүгін орталыққа келіп қаралған зейнеткерге дәрігерлер екінші көзінің 100% көретіндігін жеткізді. Бір көзім көрмесе де бір көзім жақсы көреді. Сондықтан мен күнде дәрі құйып тұрам көзіме. Дәрігерлердің ұсынысы бойынша сосын маған ауық-ауық көздің қысымын тексеріп тұруым керек. Сондықтан мына облыстық ауруханаға барам, қалалық бірінші емханаға барам, сөйтем. Ал енді мынау жаңадан ашылған көз орталығы мен тұратын үйге тіпті жақын болды. Мен соған қуанып отырмын. Қызметін жаңа жылдан бастап отырған емдеу мекемесі мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында бой түзеген. Бүгін орталықтың жұмысымен танысуға келген облыс әкімі Құмар Ақсақаловқа мұнда атқарылып жатқан іс барысы баяндалды. Инвестиция құны 550 миллион теңгені құрайды. Ол толығымен кәсіпкердің қаржысы, ал мемлекет тарапынан құрылғылар алуға грант берілді. Және 15 жыл бойына мемлекеттік тапсырыспен қамтамасыз етеміз. Бұрындары офтальмологиялық кабинет облыстық аурухананың 500 шаршы метр болатын жерінде ғана орналасыпты. Ал енді жаңадан ашылған емдеу мекемесі 2,5 мың шаршы метр аумақты алып жатыр. Кең бөлмелерде науқастарға қажеттінің барлығы бар. Жалпы орталық 35 жатын орынға шақталған. Толықтай заманауи қондырғылармен жабдықталыпты. Өңір жетекшісі мұнда ота жасайтын бөлмелерде болып, науқастардың хал жағдайын сұрап білді. Бүгіндері теріскейде көз дәрігерлерінің есебінде 7000-нан астам адам тұр. Соның 2500-ы балалар мен жасөспірімдер. Бұрын біздің тұрғындарымыз ең қажет ететін операцияларды алу үшін басқа мемлекеттерге немесе басқа қалаларға барып тұрушы еді. Енді осы орталық ашылуымен еш жерге бармай Петропавл қаласында қажет ететін операцияларды алатын болады. Көп операциялар мемлекеттік тапсырыс арқылы тегін берілетін болады. Биыл біз медициналық жабдықтарды алу үшін 3 есе қаражатты көп бөлдік. 2018 жылдармен салыстырғанда. Сондай ақ биыл Қатарға су жаңа 2 томограф алу жоспарланып отыр. Мағжан Ахмазина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.